Кинопарк Киноплекс кинотеатрлар желісі тағы бір жаңа туындыны таспалауға кірісті. Оны компанияға қарасты Tiger Films продюсерлік орталығы түсіріп жатыр. Ағаш кипа вызову деп аталатын кино комедия көп замай үлкен экранға шығады. Түсіруші топ бұл фильм көрермен көз айымына айналады деп үміттенеді. Tiger Films компаниясының қолғалғана жаңа туындысы екі дос жайында. Олар үлкен қаладағы қонақ үйлердің бірінде электрик болып жұмыс істейді. Бірде екеуі қылмыс әлемінің серкелеріне тап болады. Бірақ жағымсыз басталған оқиға кейіннен достардың өміріне оң өзгеріс әкеледі. Фильм желісі солардың төңірегінде өрбейді. Кино негізі Кинопарк және де Tiger Production бастаған туындылардың бірі. Бұл үшінші туынды. Сол үшінші туындыға мені шақырды. Ағаш кипа вызову атты киносына. Бұл кинокомедия, соның ішінде Фернандо деген образды өзім сомдайтын боламын. Менің кейіпкерім негізі өте бір қызықты кейіпкерлердің бірі, өйткені бұл комедия. Кинода басты рөлді Рүстем Жанаманов пен Ерлан Пірімбетов сомдайды. Сондай-ақ продюсері Баян Алагөзова мен әнші Луина да бой көрсетеді. Фильм режиссері Дархан Сәркенов. Түсіруші топ әзірге сценарийді ашып айтқысы жоқ. Сценарий өте қызық. Оқиға желісі бойынша екі жаңағы электрик қызық оқиға пайда тап болады да, и сол оқиғадан шығу амалыңыз деп неше түрлі жұмыстар істеп кетеді сол туралы. Қандай жұмыс істейтінін менің ойымша әлі айтуға болмайтын сияқты. Фильм отбасымен бірге отырып көруге арналған. Оны түсіруге 70-ге жуық адам тартылды. Айта кетейік, Tiger Films продюсерлік компаниясы бұған дейін Маша және Дударай «Менің үлкен қазақы отбасым» комедиясын түсіріп, жұртшылық назарына ұсынды. Ал «Ағаш кепа вызову» киносы да көп ұзамай көрерменге жол тартады. Қырлаш Қайыпбекова, Сержан Жұмабаев, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.